Al yendi 3 negiz turalı əngime qozğaytın bolamız. Yani 3 negiz degen ol ne? En birinşi sağan qabirde qoyılatın suraq Rabbin kim? Jäne ne dep jawap beresin? Sonduqtan da sen osını oqıp üyrenuin kerek. Jäne Rabbim Allah. Ol meni Rabbılıq etken. Yani meni tärbiyelep ösirgen. Әрі бұл жердегі тәрбие, яғни раббылық ету, қамқоршылық жасау екі түрлі. Біріншісі сыртқы денеңе, оған қажетті қоректерді, ризықты беру, және сенің ішкі дүниеңе, рухани болмысыңа, саған кітаптарды түсіру, саған елшілерді жіберу, сені тура жолға нұсқау. Және ол Аллах менің Раббым, менің құлшылық ететін құдайым. Не үшін мен оған құлшылық етем? Өйткені ол мені жаратты. Ал ол мені жаратқандықтан, ол маған Раббылық еткендіктен, мен тек оған ғана құлшылық етуім керек. Сондықтан да кез келген ғибадат. Кез келген құлшылық, егер ол Аллаһтан басқа біреуге арналатын болса, ол ширк болады, үлкен ширк болады. Мысалы, адам бір рет болса да Аллаһтан басқаға сәжде жасаса, Аллаһтан басқаға құрбан шалса, Аллаһтан басқаға арнап, мысалы, қабірлерді тауап жасаса, онда ол ширк жасаған болады. Діннен шығады. Әр осы күнәсінен тәубе етпесе, ол тозақта мәңгі қалуы мүмкін болады. Ал енді осының мағынасы, біз адамдарды күпірлікте айыптауымызға болады ма? Жоқ, біз оларды күпірлікте айыптамаймыз. Бұл ғұламалардың ісі, үлкен ғұламалардың, және шариғи соттардың, қазылардың ісі. Ал біз бұны не үшін үйренуіміз керек? Не үшін білуіміз керек? Өйткені өзімізді өзіміз осы көп құдайшылықтан, Аллаһтан басқаға құлшылық етуден өзімізді сақтандыруымыз үшін. Және басқаларды осыдан сақтандырып түсіндіруіміз үшін. Ал енді адамдарға қатысты пәлен адам кәпір, немесе пәлен адам бидғатшы, пәлен адам адасушы деген үкімдерге келетін болсақ, онда ол біздің емес, ол үлкен ғалымдардың және шариғи соттардың қазылардың ісі. Ал бізге міндетті болған нәрсе білім алу, біліп үйрену, өзімізді ширктен сақтандыру үшін, және басқаларды сақтандыру үшін. Сонымен кез келген Аллаһтан басқаға жасалатын құлшылық, ғибадат ол адамды діннен шығаратын және тозақта мәңгі қалуға душар ететін үлкен ширк болып табылады. Және тәубе етпей сода өлетін болса, онда ол тозақта мәңгі қалады. Ал Аллаһ бұл туралы жақсырақ біледі.